Ассалаумағалейкум! Біздің жұмысымыз әрі қарай жалғасуда. Кешегі Kia Bongo машинасын алған азамат бауырымызға екінші машина керек екен. Екінші машинаны да дальше қарастырып жатырмыз. Алдарыңызда 2016 жылғы А7, самый полный комплектацияда: передний камера, парктроник, дистроник, баллондары Continental 20 радиуста, лобовойға проекция, төбесі панорама, бесключевой, төрт есігінде де бар, безрамочный терезе, полностью память сиденья, плавающее сиденье, мультируль, штук прибора полуаналоговый, пробег 85 мың жүрген, подогрев, обдув сиденья екеуінде де бар, мультимедиамен управление, электронный паркинг, в комплекте екі кілт. Машинаның состояниесі өте жақсы, артқы климат. Бағасы 11 миллион 200 теңге. И Қазақстанда учетқа қою 4 миллион 300 мың теңге ақша кетеді. Сонда 16 миллион 500-ге под ключ шығады казахстанский учетпен. Объемы 3 литр, квадро, Audi A7, 16 жылғы. Сіздермен бірге BM Motors. Күндеріңіз сәтті өтсін!